Добрый день, друзья. Знаменитый казахский боксер-тяжеловес, участник Олимпийских игр в Пекине 2008 года, Руслан Мырсатыев, обратился к президенту Турции Реджеп Тайип Эрдогану с просьбой помочь вернуть на родину двух дочерей, которые в настоящее время находятся в Сирии. По словам боксера, их туда вывезла его бывшая жена, которая обманным путем забрала детей у мамы Руслана, которая проживала в Кыргызстане. Друзья, давайте поможем Руслану. Разошлите, поделитесь с данным видео на разных платформах. Поставьте лайки, чтобы данное видео YouTube рекомендовалось другим зрителям. Далее предлагаю послушать обращение Руслана Мырсатаева. Ассаламу алейкум рахматуллах. Түркелінің президенті, мусульман халқының лидері Раджаб Тайип Эрдоган Мырзаға. Мырзатаев Русланның өтініш хат. Мен Мырзатаев Руслан Жұматайұлы, мусульман халқының лидері Раджаб Тайип Эрдоган Мырза, сізден өтінішпен сұрайтын. Менің екі қызымды елге қайтаруға көмегіңізді тигізсеңіз. Қыздарымды анасы Жанул Сейдахметова 2015 жылы мамыр айында мен анамды алдап Сирияға алып кеткен. Қыздар Қырғызстанда, Бішкек қаласында мен шешемнің қолында тұратын. Шешем немерелерін өте жақсы көрушеді. Немерелерін айырылып, қайғыдан жылап, еңіреп 2019 жылы анам қайтыс болды. Өле өлгенше немерелерімді көрсем деп армандап кетті. Сейдахметова Жаңыл Қамшыбекқызы, мен ажарысқан әйелім, қыздарым Далида қызы Руслан, Ралия қызы Руслан. Олар бар жоғы 7 жаста, 2015 жылы олар бар жоғы 7 жаста, 5 жаста болатын. Құрметті Раджаб Тайип Эрдоган Мырза, сізден осы балаларымды Сириядан елге қайтаруға көмек көрсетіңіз. Аллах разы үшін, себебі олардың жағдайы өте қылыш. Аллах разы болсын.